Хай, сәлеметсіз, сіздермен бірге YouTube Қазақ. Және де бүгінгі видео бізде Рафт деген керемет ойын ойнайтын боламыз. Ол бұрында телефонда болған жоқ, енді жаңадан шығып жатыр. Енді көп созбай бастайық. Bounds. Иә, достар, мінекей, біздер уже ойынның өзіне де кірдік. Бұл бізде, мінекей, мына жер бізде қозғалтатын, ал мынау деген, мысалы, мынаны лақтырасың бүйтіп, ал мына қармаққа барсаң, балық аулайсың лақтырып. Короче, мынау бізде лақтыратындар. Мына сразу балық түсті ғой. Мынау акула шабуыл жасаған кезде тығатын ғой, тығатын бүйтіп. Так, енді бізде жаңадан да ойнап жатыр керемет ойындар. Мен бұл ойынды ойнадым, кетіріп тастадым, кері жаздырып алдым. Енді соған енді арнап видео түсіріп жатырмын. Басында мына құты қандай болады, айтып кетейін бірде. Мынау бізде темір шығаратын, мынау тамақ пісіретін, мынау су шығаратын, мынау кәдімгі факел, от. Сандық жасап алайық біздер бірінші. Сандук, сандук, орын керек бізге, орын. Так, нені удалить етеміз? Вот, тамақ жеп алайық. Так, достар, мінекей, көргендеріңіздей, біздер уже сандықты жасап тастадық. Так, басында дым жоқ. Мынада, мына жақта осындай заттар, бағалы темір, короче, осындай заттар. Мұнда болса балықты пісіріп қояйық, бірақ мұнда бірдеңе салып қойып едім. Қазір қарайық. Мінекей, 3 балық салып қойдым. Уголь дей ме? Так, 3 балық. Так, одан балық салып қояйық кері. Бірақ бізде балық пісіретін, короче, мынау дейді ағаш. Ағаш дегенде пшеница сияқты, білмеймін, әйтеуір бірдеңе, шөп пе, қамыс дейікші, қамыс, иә. Сіз жақтан ал дейтін білмеймін, әйтеуір біздің жақта қамыс дейді. Судың жанына өсетін қоға дей ме, қамыс дей ме, типа сондайлар ғой. Енді біздер мына тағы бір мына жақ орта центр дегенде, қараңыздар, мына жағынан екеу салынған және мына жағынан біреу салынған да. Сол мына жағынан қараңыздар, мына жағында екеу, мына жағында бір ашық орын біреу тек қана. Ойбай, шық. Соны осылайынан және осылайынан осындай пол салып шығамыз да. Соған шейін видеоны айыра тұрамын. Мен үшін 1 сағат, сіздер үшін так 1 секунд. Әрең дегенде, достар, мінекей, көріп тұрсыздар, бітірдім. Мінекей, мына жерлерді бітірдік. Және міне қыс деген жоқпын, өйткені мінекей мынаны көріп тұрсыздар ма? Мінекей, мынандай бірдеңе істеп қойдым, өйткені менде ағаштар толып тұр. Ағаш өте көп болды менде, сондықтан осындай заттар істедім. Енді осы енді біздер мына аяғын былайынан бітеп, былайынан бітеп, және де былайынан бітеп, және былай-былай бітеп, мына жағын ашып қоятын боламыз, өйткені мына жақтан лақтыруға, былай үстінде де өзіміз жүретін боламыз. Үстінде екінші этажды бастаймыз уже құрылысын. Уже бастап кеттік десек те болады, өйткені мінекей көріп тұрсыздар, мына баспалдақ. Мына айтпақшы, сосын мына арасына бүйтіп бір, екі, үш, үшеу салып, төртеу қой, төртіншісіне қоясыздар. Үшеу салып, не, екеу, екеу ме, үшеу ме? Екеу ме, үшеу ме, екеу ме, үшеу ме салсап қоясыздар. Әйтпесе мына ананы мынаны қойып былайына айтсаңдар, мынау жетпейді. Красавчик бітеді, короче, короче, көрсетемін. Мінекей, қараңыздар. Так, біздер бірінші мынаны барып, мына екеу шықты ғой тек қана. Так, мынаны қояйық. Үшеу шығара салайық осыны. Так, тағы біреу. Оп, мінекей, қараңыздар енді. Енді қараңыздар. Так, қараңыздар енді. Мінекей, мына жерге біреу қойылды да, мына ана стойкадан кейін біреу қойылды, мына екеу, үшіншісі қойылмайтын сияқты. Өйткені ол өзіңіз мына астына тірейтін ештеңе жоқ, әйтпесе тіремесеңіз бар, ол құлап қалады. Құлап қалып жатырмын. Мінекей, осылай, осындай. Так, мына жерде бесеу шығады, а, жоқ, үшеу шығады. Так, мына жерден бүйтіп. Опа. Үшеу көрдіңіз бе? Екі арасына екеу екеуден, екеу екеуден салып, так, мына жетпей қалды ғой. Так, бұл мынандай бір андай ұзын тақтайшалар емес, осындай тақтайшалар керек бізге. Қазір пауза қоя тұрайын, содан кейін киітті көрсететін боламыз. Мінекей, достар, анда санда осылай акула шоу жасап тұрады. Оны бүйтіп бір тығасыз, болды. Осындай тақтаймен бір тығасыз, өздері кетіп қалады. Және, достар, мінекей, үш тақтайдан да қойдым. Енді үш тақтайдан кейін көрісеміз. Так, достар, мінекей, тағы да біздер келістік, жоқтық. Енді біздер, мінекей, жолықтық. Мінекей, осы жерге қоятын боламыз. Так, мына жерге біреу және мына жерге біреу. Ана жаққа қоймаймыз, өйткені ана жақтан біздер мінеміз. Так, менде келесіде мынандай ой бар. Так, осылай тұра тұрсын әзірше. Қазір енді біреу болғанда керемет болар еді. Мынаны алып алайық, пауза қоя тұрайық. Так, достар, мінекей, біздер жаңадан осы өзгертулер енгіздік. Қараңыздар, мына жерден мінейін деп едім. Ойбай, баспалдақ жоқ. Мына, әрине, баспалдақты ортаға қойдым және артқы фонды көргендеріңізде жауып тастадым. Осылай, мінекей, барлығын жауып шығамын. Осы үш қатарды, мына үш қатарды ашып қоямын, типа Барселона Камп Ноу сияқты. Яғни, достар, бүгінше осы видео осы жарайтын болар. Мінекей, осы жерге дейін керемет жетіп істедік. Ары қарай енді көре жатамыз. Көре жатқанда келесі видеоны жартысын ойнап қоямын ғой. Енді жартысын келесі видеода сіздер келген кезде мына астыңғы жақ түгелімен бітіп тұрады. Екінші этажды көшіп кетеміз, сразу екінші этажға бастаймыз. Короче, сол, достар, ендеше сіздермен бірге Ютуб Қазақ видеосына лайк басып, комментарий қалдырамыз. Ендеше, қош, сау болыңыздар, давайте, аман болып жүре беріңіздер.